Хабар агенттігі ұсынады. Қазақстан Республикасының ақпарат және байланыс министрлігінің тапсырысы бойынша. Астана телефильм. Әлия Уәлжанованың «Менің туыстарым» атты кітабы бойынша. Бас автор Ләйла Ақынжанова. Сценарийін жазғандар Александр Кан, Михаил Беляков. Қоюшы режиссерлар Бахтияр Сейтқазиев, Айбек Дайырбеков. Қоюшы операторлар Талантбек Ақынбеков, Евгений Крахмалика. Монтаждаушы режиссер Максим Мироненко. Бас суретші Муниса Гулиева. Композитор Мырзали Жиенбаев. Атқарушы продюсер Гүлмира Шәміл. Кеңесші Валентин Ополев. Басты рөлдерде Ғани Қолжанов, Маржан Қазыбаева, Султан Накаримова, Оразхан Кенебаев, Меруерт Өтекешева және басқалар. Дарияның туған күні болады. Жанар апа таңертеңнен бастап Индираға әдейі жұмыс еткізіп қояды. Кенже қызым ештеңеден күмәнданбай, шешесін туған күнімен құттықтасын деген оймен Нұрлан Дариядан ең болмаса бір күн өз бөлмесінде болуын өтінеді. Дария бір кездер өзіне сапардың бір шоқ күзгі жапырақтар сыйлағанын есіне алады. Ол бүгінде қақпаның ар жағынан дәл сондай сыйлықты көргенде таң қалады. Нұрлан әйеліне алқа сыйлайды, ал кешкісін Жанар апаның өтінішімен баяғы кездегідей Дариямен вальс билейді. 28-ші бөлім. Жүгір, жүгір, қызым. Байқауымша зергерлік түкінді жанжал шығаруға күшің әбден жететін сияқты. Бірақ неке сақинасын алғаныңды көрмей тұрмын. Қалай сонда? Болды, папа. Бұдан артыққа шыдамаймын. Сүндірш, маған жүгірудің қажетіне. Сен тәртіпсізсің. Ерік жігерден мүлде жұрдайсың. Алдыңа мақсат қойсаң да оған жете алмайсың. Дүкендегі балгер әйел не деді? Артыңда өрт болып жатыр. Той көйлегің жанып жатыр деді ме? Балгер емес. Сазгер. Жамандығы басына көрінсін. Берғыры, Мика. Мұхтарды уысыңнан шығарып алсаң, алдағы пәлен жыл бойы жолым болмайды деп есептей бер. Рас айтам. Пәлен жыл? Он бір жыл ма? Он бір, жиырма, отыз. Мика, түсінсеңші. Бұл заманда күйеу жігіттің отбасы той жасауға асықпайды. Жігіттің мойнына құрық салып, үйленуге көндіру қалыңдықтың жұмысы. Әбеновтар жағынан келетін қонақтардың тізімі қайда? Тізім жоқ. Жақсы бапты. Сақина жоқ, қонақтар жоқ. Жүгір, неменеге тұрсың? Ал мен ойланайын. Тоқта. Маған бір ой келіп тұр. Ой, қойш. Тағы отырып тұрып жаттығу ма? Тыңда мені. Менің бір ойым бар. Араға әлгі Айсұлуды салып, Мұхтарды сақиналыға көндіруің керек. Қалай қарайсың? Сонда қалай? Бұл өте епті әдіс, кейін ұғасың. Сен спортшы болып жартпассың. Айсұлуды бүгін іздеп тап. Оған Мұхтар өзінің қарындасымен жүреді деген өсек шығыпты де. Көрде тұр, көреген кәрекеңнің айтқаны келеді. Ол Мұхтарды саған сақина сатып алуға өз ертіп барады. Ал мен Әбеновтерге барайын. Шақыру қағазын тағы басқаларды тез етіңдер деп асықтырам. Отырғаны.
Кешіріңізші, өтінем. Иә. Yeah? Ой, айыпқа бермаңыз. Қателеспін. Менің бір танысыма ұқсайды екенсіз. Кешіріңіз. Осыны білгенмін, Дария. Үйде ешкім болмайтын кез болатынын. Өтірік жуас боп жүріп, бір күні құтыратыныңды білгенмін. Индира. Бар болғаны саған шыға тұр дедім. Мен неге шығуым керек? Рас осы үйдегінің бәрі сенікі. Жиһаз, балалар, ыдыс-аяқ, шаруашылық. Бірақ Нұрлан менікі. Бәрібір бұл біздің ұлымыздың тойы, Индира. Нұрлан, қонақтардың тізімін жасау керек. Индираның не бөгеті бар? Тізім бе? Оқи бер. Мен кімді қосып кімді алу керегін айтам. Тоқта, Нұрлан. Қандай той? Ия, бала сендердікі. Бірақ Мұхтар бір қызды сүйеді. Ал ол қыз, кешіріңдер, менің қызым. Айсылу. Екі аптадан кейін Мұхтар мен Миканың тойы болады. Мұхтардың өзі солай шешті. Индира, бәрі әлдеқашан шешілген. Олай болса, Мұхтарды күтейік. Оның өзінен сұрайық. Тек Мұхтарға ғана емес. Саған да қоятын сұрақтардың көбейіп кеткенін байқаған жоқпысың? Қалай? Дария, Индирадан сұрағың келген нәрсенің бәрін менен сұра. Жақсы. Онда бәрін Нұрланға түсіндірейік. Сен олай істемейсің. Мен бе? Істегенде қандай? Тоқтаңдар. Бұларың не? Мен бәрінің басын ашып алғым келеді. Біздің балаларымыз Мұхтар мен Айсылу бір-бірін сүйеді. Бірақ олардың қосылуына болмайды. Нұрланға өзің айтасың ба, әлде мен айтайын ба? Өте қызық. Екеуіңе не болған? Мен дайынмын. Ал біз бүкіл шындықты естейміз бе? Бәрін. Ең басынан бастап, тура 90 жылдардан бастаймыз. Дария, Индира, тыңдаңдар. Балаларға біздің арамыздағы кикілжіңді білудің ешқандай керегі жоқ. Әңгіме біз жайында емес, Нұрлан. Біздің дүниеге келген балаларымыз жайлы. Жақсы. Өзің солай шешсең, жарайды. Онда барып, соңғы 17 жылдың ішіндегі түбіртек қағаздарын алып келейін. Қайдағы түбіртек қағаздар? Ол не қылған 90-шы жылдар? Индира, жағдайды ушықтырма деп өтініп едім ғой. Онсыз да өзімді жаман сезініп отырмын. Нұрлан, кешір, кешір. Қазір Дариядан кешірім сұраймын. Қазір күте тұр. Қалайсың, қызым? Күндегідей. Жалғызбын. Менің соңғы достарымды да қуып жібердің ғой деймін. Солай. Олай істейін деген жоқпын. Сен ылғай солай дейсің. Ақырында мен тағы да доссыз қалдым. Бәкір мен Натали енді қайтып келмейтін шығар. Сөйтсем дұрыс болады деп ойлап едім. Кешір. Сен ылғай кешірім сұрайсың. Менің өмірімді азаздан құртып жатырсың. Ал менің өмірім онсыз да аз қалды. Сен жылап отырсың ба? Жоқ. Мен бірдеңені түзей алам ба? Менің достарымды қайтарып әкел. Мен жалғыздықтан жалықтым. Бұдан әрі шыдамаймын. Сенде Наталидің телефон нөмірі бар ма? Одан қайтып келуін өтінейін. Ұялы телефонды алып қойғың келе ме? Ал, мен үйренгенмін. Енді бұның қажеті қанша? Жоқ, Диана. Мен көп қателік жасаппын. Енді түсіндім. Қателігімді түзейтін уақыт жетті. Маған Наталидің телефон нөмірін бер. Одан қайтып келуін өтінем.
Мә, ал. Неге тек Наталиді шақырасың? Ал Бәкір ше? Олар маған ештен айтқан жоқ, бірақ мен білем. Сен бір жаман нәрсе істегенсің. Мен Бәкірді ұрып тастадым. Керегі жоқ, Диана. Қоя ғой. Папа. Менің жүрегімді ауру емес. Бәлкім сен шығар құртып жүрген. Кешір. Тағы да кешір дейсің. Мен еркектерден кешірім сұрауды білмеймін. Бәкірмен өзің сөйлес. Менің қателескенімді оған сен айт. Сен Нұрланды өлтіргің келе ме? Дәл қазір. Айсұлу оның қызы деп айтпақсың ба? Бұл құпияны ашуға тырысып тұрған мен емеспін. Соған мәжбүрлеп тұрған сенсің. Менің жалғыз тілегім Мұхтар мен Айсұлу бірге болса деймін. Бірақ саған керегі жоқ жерден шу шығару. Не? Әкесі бір балаларды не үшін үйлендіргің келетінін сұрағаным сеніңше шу шығару ма? Сенде ұят деген бар ма өзі, Индира? Қанша рет айтамын, олардың әкесі бір емес. Менің сөзіме сен. Егер шындықты айтсам, сен шыдай алмайсың. Нағыз құбыжық екенсің. Мені тыңда. Нұрлан, менің өмірімдегі жалғыз еркек екенін өзің де біліп тұрсың. Одан да Айсұлуды басқа біреуден тудым деп шыныңды айт. Мен бәрін де кешірем. 17 жыл саған ақша төлегенімді де, сенің өтірігіңді де, мен алдамақ болғаныңды да. Ешқашан сен алдауға тырысқан емеспін. Сөзді доғаршы. Шындықты мойында. Сонда ғана. Сені түсінермін. Мұхтардың Айсұлумен бірге болуына рұқсат етем. Неге үндемейсің, Индира? Мойындасаңшы. Айсұлуды басқа еркектен таптың. Жоқ. Айсұлу Нұрланның қызы. Сен ес ауысқан жындысың. Олай болмаса ше, Дария. Егер сен аяп жүрсемше, бәлкім сені шындықты естісең, шыдай алмайсың деп қорқып жүрген шығармын. Сәлеметсіз бе? Сәлем, Натали. Келгеніңізге рахмет. Мен, білесіз бе, күні бойы сізбен оңаша сөйлесіп жүрдім. Айтыстым, ұрыстым, сөйлей бердім, сөйлей бердім. Тіпті бүгін көшедегі біреуді сіз екен деп қалдым. Сонда да сіздің қоңырау шалғаныңызға қатты таң қалдым. Мен кешірім сұрайын деп хабарластым. Өткен жолы бәрін түсініп, бізді кешірген сияқты болып едіңіз. Кейін Бәкірді ұрып тастапсыз. Сіз қалжыңдағанда, қорқытқанда жоқсыз. Сіз оның басын жармақ болдыңыз. Басын жарғым келсе, әлде қашан жаратын едім. Бүгін Диана маған мені достарымнан айырдың, өмірімді ұрладың деді. Шынымен де солай ма? Жоқ, олай емес. Сіз қорқақсыз. Яғни... Я, Дианадан айырылып қалудан қорқам. Сондықтан қызым тірі қалу үшін оның достарын қайтарғым келеді. Рахмет сізге. Сіз бұрынғыдай Дианамен әңгімелесіп тұра аласыз ба? Өтінем сізден. Я, әрине. Бірақ неге? Тек мен ғана? Бәкірше? Ол да барсын. Оған мен кешірім сұрады деп айта салыңыз. Әрине, шын жүректен айттыңыз. Мұны қандай түрмен айтқаныңызды Бәкірге жеткізбей-ақ қояйын.
Сосын, үндемеңіз, айтуға тілім жетпей тұр. Қысқасы, әйелім қайтыс болғаннан бері. Қалай айтарымды да білмеймін. Сіз бірінші қызсыз. Мұны қалай айтуға болады? Түсінен айтайын. Мен сізді жақсы көріп қалдым. Рас айтам. Солай. Сау болыңыз. Тыңдаш Айс, қызығы? Біз бұрын қалада еш қашан кездеспейтін едік, ал енді ылғи кездесе беретін болдық. Оның рас. Бүгін не үшін дүкенге диск алуға келдім? Мен айтсаңшы, біреу бар деп түрткендей болды. Е, мистика дерсің. Әлде тартылу заңы ма? Үнемі бір нәрсен ойласаң, соны тартасың. Айсылу, білесің бе, мен... Мұхтар, қажеті жоқ. Адамды қайнап қайтесің. Жарайды. Сені дүкенде көргенде таңғалғанда жоқпын. Құдды келетініңді білгендей болдым. Мен де. Көрсетші не алғаныңды. Міне менің пакетім. Ал, көрек. Қызық емес пе? Мәс саған. Дәл менікіндей фильм. Сондай музыка. Сенікі тура менікі сияқты ғой. О, сенде осы квест ойнайсың ба? Бұл не? Қанымызда бар ма? Алыс бір жаққа кетіп, бәрін ұмытқым келеді. Сөйтпейміз бе? Қалай қарайсың? Оқуды бітірген соң алыс бір ауылға жұмыс істеуге барайық. Алысқа. Диплом мен ауылға бағдарламасы бойынша ма? Ол өзі қалай екен? Сұрастырып көрдім. Әрбір жас маманға демеу қаржы және үй алуға несие береді екен. 15 жылға 0,01% жылдық өсіммен су тегіндеуге болады. Рас? Иә. Бірақ алыс ауылда да, басқа ғаламшарда да біз бәрбір аға қарындас болып қала береміз. Бәрінен тойдым. Расында да кетейікші. Расында да. Мен сені сүйем, Айс. Түсімде де сені көрім. Мен сенімен бірге болғым келеді. Бұдан әрі шыдамаймын. Айсұлу. Дария, мен өзім сініп келіп тұрмын. Кел, мүнке. Түріңі не болған? Бірдеңе болды ма? Әлде ұйықтамай тойға дайындалып жатырсың ба? Нұрлан ауырын қырап қалды. Паркте қыдырып жүргенде қан қысымы көтеріліп кетіпті. Бұл мәселені түбірімен шешу керек. Үйлеріңде біреуі бар. Соның себебінен қан қысымы көтерілген. Мүнке, өтінем. Тек Нұрланның көзінше айтпаш. Менің еркімде болса, оны бұл жерден нәпсетте қуып шығарамын. Үлкен кісілер қалай, Дәрияш? Балаларың ше? Ой, Сәбит, сіз бісіз шоштып жібердіңіз ғой, рахмет айтпесе, қолдарым талып кетіп еді. Білесіз бе, артымнан біреу жүрсе, дереу ұры, қарақшы, зорлықшы шығар деп ойлаймын. Ал менің бір құрбым бар. Ол мұндай жағдайда менімен танысқысы келеді деп ойлайды. Неге ауыр зат көтересіз? Мен жалғызбым ғой, көмектесетін ешкім жоқ. Маған айтыңыз, көмектесем. Рас айтасыз ба? Нұрлан, достым, денсаулығың қалай? Бұл не, ауыра бересің, а? Тойға дейін жазылатын бол. Әйтпесе үстелдің басында кешешеңнің, Дарияның жанында кім отырады? Бәрі ойдағдай мүмкін. Қонақтардың тізімі бәрі дайын болған шығар, а? Жоқ, дайын емес. Нұрлан әлі түзеткен жоқ.
Үйге қызмет жалғансыңдар ма? Өтте жақсы. Нұрлан. Мана балалармен бірге үстелге отырмайтын шығар. Манапов, отыр. Индира менің қонағым. Кешір, Нұрлан. Тек сен ашулан баш. Индирадан кешірім сұра. Кешірім өтінем, құрметті қызмет қонақ. Мына тізімде сен жоқ шығарсың деп үміттенем. Ұят боп жүрмесін. Алдын ала ұялмай ақ қой мүнке. Тойдың болу болмауы екі талай. Айс, құрбым, сәлем. Жағдайың қалай? Карла екеуміз әперген керемет киімдердің пайдасы тиді ме? Жігіттер баудай құлап жатыр ма? Айтсаңшы. Менің мақсатым ол емес. Бекер болған. Менің тәжірибеме сен. Удың күшін у қайтарады. Басқа біреуді тап. Мика, менен саған не керек? Мен Мұхтармен баяғыдан кездеспеймін. Жағдайды өзің де білесің. Тек мен ғана емес. Мұхтар қарындасымен жүреді екен деп жұрттың бәрі өсектеп жүр. Түсінемісің? Жоқ, не деп тұрсың? Бұл әңгімені ешкім білмейтін еді ғой. Білет, білет. Әуелі әке-шешелеріңді сөз қылды, кейін өздерің туралы өсек тарады. Бәрі күзгі балдан басталды. Иә. Неткен сұмдық. Расын айтқанда Мұхтардың өзі кінәлі. Өзін дұрыстамайды. Маған Сақина сыйлаған жоқ. Өзін де, мені де ұятқа қалдырды. Сұмдығай, қандай ұят? Былай істейік. Сыйға сый, сыраға бал дегендей. Сен Мұхтарды Сақина сатып алуға көндір. Ал мен сендер туралы өсекті қойғызамын. Бір-бірімізге көмектесейік. Жақсы ма? Иә, әрине. Тап бүгін сөйлесем. Той болмайды деген не сөз? Бұны қалай түсінеміз, Нұрлан? Индира қателесіп отыр. Той болады. Мен дәл осы жерде қазір бәрін айтып берем. Сонда бұл тойдың ешкімге керек емес екенін бәрін түсінесіңдер. Біздің үйімізді масқаралама, Индира. Жетер. Екеуіңде шығыңдар. Дария қала берсін. Екеуіңде. Ау? Мұхтар басқа қызға ғашық. Қазір екеуі ұрсын құрап жүр. Біз өз міндетімізден бас тартпаймыз, бірақ сен күйеу балаңның өмір бойы басқа қызды ойлап жүргенін қалайсың ба? Тіпті бір күні соған кетіп қалса ше. Бұл қандарыңда бар ғой, а? Нұрлан, балаңда саған тартқан ба? Менің төзімімді сынағың келе ме? Әлде сен менікі ме? Бүгін Мұхтармен түпкілікті сөйлесем. Микаға үйленгісі келе ме жоқ па? Нақты анықтаймын. Үйленгісі келе ме жоқ па? Бәрібір. Нұрлан, бәрібір. Балаңды қалай болмасын, үйленуге көндіресің. Неге екенін білесің бе? Себебім мен қара газиктің қалай өлгенін білемін. Айтыңызшы, егер ер адам бір әйелді ұнатса, бірақ ол әйелдің өзіне қалай қарайтынын білмесе, не істеуі керек? Мен тіпті сасып қалдым ғой, Сәбит. Егер тікелей сұрауға батылыңыз жетпесе, өзіңіздің жүріс тұрысыңызға қалай қарайтынын бақылаңыз. Әйелдер нағыз еркектік мінезді ұнатады. Ал егер мен ол әйелді онша жақсы білмесем, тіпті мүлдем білмесем ше? Ештің етпейді, кейде сезім деген бір көргеннен оянуы мүмкін. Тек оны мен жақынырақ танысуға жет. Сонда ғана... Қалай? Оны өзіңіз білесіз ғой. Мәселен, киноға апарыңыз. Не қала сыртына, табиғатқа... Немесе кафедегі романтикалық кеш. Кафе? Маған ақыл беріңізші. Мысалы, сіз қайсы кафені ұнатасыз? Менің сүйікті кафем бе? Иә, бір сондай жақсы кафе бар.
Бул жерден де алыс эмес. Көрсөтөсүз бе? Миндетти түрдө. Калаган кезиңизде. Сиз тамак жемедиңиз го, тагы да салайын. Рахмет. Мындай дәмди палауды жемегеніме көп болды. Аз болсын. Сиз жақсы үй бекесі екенсіз. Не, Айс? Бір-бірімізді қия алмай жүрміз бе? Нөміріңді өшіріп тастайын деп ем. Кенет, өзің хабарластың. Мен бәрін шештім, Мұхтар. Енді, бұдан былай сенен қашпайтын болам. Рас па? Бұдан былай бір-бірімізден қашпаймыз. Шын ба? Тамаша. Бұдан былай бір-бірімізден жасырынбаймыз. Ашықтан ашық аға қарындас болып жүреміз. Не? Бұл сұмдық сонымен бітсін. Мика, бер шық. Тосын сый. Күтке жоқсың ба, сүйіктім? Сенің қарындасың екеуміз сондаймыз. Қазір үшеуміз екеуіңе сақина сатып алуға барамыз. Енді соза бергенің дұрыс емес, Мұхтар. Ғажап. Қана-қана, жүріңдер. Бәрін тамаша жасадың. Не, Мұхтар, кеттік пе? Қара газикпен соңғы рет есеп айырысқаның есіңде ме? Ұмытып қалсаң, есіңе түсіретін адамдар бар. Сен оны итеріп қалдың, ол құлады. Басы тасқа соғылды. Асфальт қып-қызыл қан болады. Сен оны білуің мүмкін емес. Сосын қолдарың дірілдеп кетті. Міне дәл қазіргі дей. Жетер енді. Тек содан кейін ғана құлақ сал, содан соң ғана ағаң Сапар келді. Сен көрген жоқсың. Ештеңені білмейсің. Есіңде болсын, Нұрлан. Егер той болмайтын болса, елдің бәрі сол адамның сенің кінәңнен өлгенін. Ал сенің орныңа? Ешқандай күнәсі жоқ. Сапар ағаңның түрмеге отырғанын білетін болады. Фильмді қазақ тілін аударған Хабар агенттігі. Жүрсең де сен қайда, ойда жүрсің.